ал парламент пен экология және табиғи ресурстар министрлігі бірлесіп жаңа су кодексін әзірлеу керек бүгін сенат төрағасы мәулен әшімбаев жас сарапшылар клубының кезекті отырысында осылай деді оның айтуынша құжатта су саясатына қатысты жаңа заманауи тәсілдер қамтылуы жет. мәселен кодекске халықты суды тиімді тұтынуға ынталандыратын нормалар еңізілі тиіс жиынға қатысқан экология және табиғи ресурстар министрі Зүлфия сүлейменова құжатты түзу жұмыстарына білікті сала мамандарын тарту маңызды екенін атап өтті жас сарапшылар клубының мүшелері осы мәселеге қатысты өз ойларымен бөлісіп халықаралық тәжірибені қолдану жайын сөз етті президентом страны касым жомартом кемеловичем мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев су кодексінің жаңа жобасын әзірлеуді тапсырды қолданыстағы құжат 2003 мың үшінші қабылданған бұл құжатта су ең алдымен өндіріс факторы ретінде қарастырылады ал суды үнемдеу суды үнемді пайдалануға ынталандыру мәселелері ескерілмеген сондықтан қазір экология және табиғи ресурстар министрлігі мен депутаттардың алдында жаңа су кодексін әзірлеу міндеті тұр ол құжатта су саясатына қатысты жаңа заманауи тәсілдер ұсынылуға тиіс.